Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде тәуліктің ысы бағдарламасы сіздермен бірге мен Бақжан Нұғманы. Бүгінгі бағдарламамыздың кезекті саны заңдылық жайында болмақ. Осы тақырып аясында студиямызда қонақта заңгер адвокат, Абай облыстық адвокаттар алқасының мүшесі Нұрлан Базылжанұлы ағамыз қонақта. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Өзіңізбен жүздесіп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Олай болса бағдарламамызды бастасақ. Олай болса алғашқы сауалым, адвокаттар алқасы қандай заң көмегін көрсетеді? Армысыздар ағайын, адвокаттар алқасы Абай облыстық облысы құрылғаннан бері Абай облыстық адвокаттар алқасы құрылды. Сол күннен бастап бүгінгі таңда 200-ге тарта білікті заңгерлер, адвокаттар сол алқа мүшесі болып табылып халыққа қызмет жасайды. Ең басты бұлардың міндеті білікті заң көмегін көрсету. Біздің мемлекет Қазақстан Республикасы зайырлы құқықтық демократиялық мемлекет болып табылады. Ол мемлекеттің негізгі құндылығы адам және оның құқықтары мен бостандығы болып табылады. Конституцияның 13-ші бабында көрсетілгендей, әрбір адам өзінің заңды құқығын не болмаса бұзылған құқығын қорғау үшін білікті заңгерге, адвокатқа, қорғаушы өкіл ретінде жүгінуге олардың құқықтары бар. Сондықтан да адвокаттар алқасы халыққа білікті заң көмегін көрсетеді. Түсінікті. Осы тұста Қазақстан Республикасының заңнамалары жайында не айтасыз? Енді ең бірінші жаңа мен айтып өттім, құқықтық зайырлы мемлекет демократиялық деп, оның адамдардың осы құқығы мен жаңа айтып өттім, адамның құқығы мен бостандығы деп, оны қорғалатын, қорғайтын, және осы заң аясында білікті заң көмегін көрсететін адвокаттар, ол заң аясында жаңағы адвокаттар мен мұқтаж адамдар заңгерге жүгінгеннен кейін келісім шарт арқылы не болмаса жаңағы мемлекеттік бюджет есебінен төленетін біздің адвокаттар алқасында адвокаттар бар. Солар арқылы білікті заң көмегін алады. Енді заңнамаларға келетін болса жаңа мен айтып өттім. Басты ата заңымыз Конституция. Содан кейінгі заңдар мынау кодекстер, қылмыстық кодекс, әкімшілік кодекс, азаматтық кодекс, әр қазіргі, мысалы, сот жүйесінде де көптеген өзгерістер болды заңнамаларда. Қазір мамандандырылған, мысалы, қылмыстық соттар бар, мамандандырылған ауданаралық қылмыстық соттар бар, мамандандырылған әкімшілік істерді қарайтын соттар бар, жаңағы мамандандырылған жасөспірімдер ісі жайындағы ювеналды соттар бар, әскери соттар деген сияқты, және азаматтық соттар. Бұл жерде әрбір азамат өзінің заңды құқығын, немесе қорғалуын, немесе өзінің бұзылған заңды құқығын жаңағы өкіл ретінде алып, өзінің заңды құқығын өкіл арқылы қорғалуға құқығы бар. Түсінікті. Ендігі сауалым, адвокаттар алқасында қандай шаралар өткізіледі? Енді мен жаңа атап өттім, бізде 200-ге тарта адвокат бар деп, бізде мынау мәдени шаралар, спорт шаралары үнемі өткізіліп тұрады. Бұған біздің алқа президиум мүшелері, алқа төрағасы үлкен мән беріп көңіл бөледі. Бүгінгі таңда әрбір мысалы бір мейрамдарға не болмаса арнайы бір спорт түрлеріне жеке-жеке шаралар белгіленіп, содан жаңағыдай қаражат бөлініп өткізіліп тұрады. Және біздің адвокаттар алқасы мысалы кейіннен осы мына Павлодар қаласында, Астана қаласында спартакиадаларға осы адвокаттар республикалық алқасының өткізілген шараларға да барып қатысып келді. Түсінікті.
Кезекті сауалым, сот прокуратура жүйесімен қандай қарым-қатынастарыңыз бар? Енді біз үнемі, жаңа мен айтып өттім, өзінің қорғаушы ретінде алатын болса адвокат, ол қылмыстық істермен. Сонда, яғни, ол тергеу органдары, ішкі істер органдары және сот, егер адамның ісі сотқа беріліп, сот қаралып жатқан жағдайда, сол сот үстінде, сот тергеу барысында адвокаттар білікті заң көмегін көрсетіп, оның заңды құқығын қорғайды. Ал азаматтық істер бойынша да, жаңағыдай, материалдық жағынан, моральдық жағынан олардың тағы да бұзылған немесе заңды құқықтарын қорғайды. Енді прокуратура жүйесіне келетін болсақ, прокуратура жүйесі заң бойынша ол заңды қадағалау органы болып табылады. Міндетті түрде егер бір жерде заңдылық бұзылған болатын болса, сол құқықтық көмек көрсету барысында прокуратураға шағыммен адвокаттар жүгінеді. Әр мекемелерге мысалы әр түрлі сұраныстар жасайды адвокаттық қажетті құжаттар жинап. Ең бастысы жаңағыдай заңды қадағалайтын прокуратура жүйесіне шағым түсіріп, солар өзінің тиісті шешімін шығарып, не болмаса жаңағыдай заңсыз шығарылған шешімдерді өзгертіп, не болмаса жаңағыдай өтініш хаттар беріп, қайта қаралуына соған мұрындық болады. Жақсы, ендігі сауалым, жеке өміріңізде қандай өзгерістер орын алып жатыр? Енді тағы да мен айтып өтетін болсам, біз мемлекетте әрбір адам өзінің жаңағы мысалы мына дін жағынан қарайтын болсақ, ешкім әркім өзінің дін ұсталуына құқығы бар деп көрсетілген. Ол ешқандай мемлекет тарапынан не басқа органдар тарапынан ол үшін құдалануға қақысы жоқ. Сондықтан да мен өз басым енді мұсылман ретінде мұсылмандық 5 парыздың бірі қажылық парызымды Сауд Арабиясында болып, енді хижра жылы мен мұсылманның санайтын болсақ, 1445 жылы осы Раджаб айында қаңтар мен осы ақпан айының басында Сауд Арабиясында болып, Мекке қаласында өзімнің мұсылмандық Алланың қалауымен мұсылмандық парызымды кіші қажылықты өтеп келдім. Тамаша. Олай болса, сұхбат соңында көрермендерімізге дар ізгі тілегіңіз болса, мархабат. Енді құрметті көрермендер, әрине мұқтаж болған жағдайда мен сіздерге білікті заңгерге, адвокатқа, соның ішінде жүгінулеріңізді өтінемін. Бізде жаңа айтып өттім, барлық қызмет ететін адвокаттар алқасының мүшесі заңды өмірлік тәжірибелері бар, сот прокуратура жүйесінде ішкі істер органдарына қызмет еткен, өмірді көрген үлкен өмірлік тәжірибелер бар, процессуалдық тәжірибелері бар. Сондықтан да олар білікті заң көмегін көрсететініне мен кәміл сенімдімін. Сондықтан да әрине мұқтаж болған жағдайда сіздерге сондай кеңес берер едім. Енді қыстың көзі қырау дейді қазір. Осы қыстан аман есен шығып, әрқашанда осылай басымыз аман, бауырымыз бүтін жақсы бір себептермен кезігуге Алла нәсіп етсін демекшімін. Рахмет. Осындай жылы лебізбен сұхбатымызды қорытындылаймыз. Уақыт бөліп сауалдарымызға жауап бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызға табыс тілейміз. Осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Қош сау болыңыздар.